Бүгін Орал қаласында Ұлы Отан соғысы жеңісінің 70 жылдығы құрметіне арналған самбодан облыстық чемпионат салтанатты түрде ашылды. Бұл жолғы спорт додасы ішкі істер қызметкерлері арасында оздырылып отыр. Жарысқа облыстың барлық аудандары мен қала атынан шыққан 112 тәртіп сақшысы қатысып, шаршы алаңда 8 салмақ бойынша мықтылықтарын сынға салды. Толығырақ тілшіміз тарқатады. Ішкі істер органындағы қызмет әрдайым дененің физикалық дайындығын талап етеді. Сондықтан талай істі ашып қылмыскерді құрықтап жүрген біздің қызметкерлер үшін спорттық жарыстар таңсық емес дейді ішкі істер департаментінің кадр жұмыстары басқармасының бастығы. Бүгінгі жарысқа тәртіп сақшылары арасынан ғана емес, Қазақстаннан тұңғыш шыққан 4 дүркін әлем чемпионы Ерболат Байбатыров сынды спорт шеберлері қазылық көрсетіп төреші қызметтерін атқарды. Бұл жарысқа 16 команда қатысуда. Барлығы 110 спортшы полицейскийлер. Енді өздеріңізге білес, салауатты өмір талаптарын қазіргі заманда елбасымыз қойып отырған жан саудың тәні сау дейді. Біздің қызметкерлердің қиында құрметті қызметтік міндеттерін атқару барысында оларда осы өздерінің қызметін осы спортпен ұштастыра отырып, байланыстыра отырып үлкен-үлкен нәтижелерге жетуде. Самбо орыс тіліндегі қарусыз қорғану сөзінің қысқартылған атауы. Бүгінде ойын шартында қорғану және шабуыл жасаудың мыңдаған түрі бар самбо 20-дан астам елде кең таралған спорт түріне айналған. Додаға алыс жақындығына қарамастан барлық аудан атынан шыққан командалар ат арылтып келіп отыр. Өзім осы жарысқа батыс қазақстан облысы Тасқала аудандық істер бөлімінен келіп отырмын. Өзім аға кезекші лауазымда қызмет атқарамын. Осы жарыс дәстүрлі түрде өткізіліп тұрады. Ақпай енді әр жылдың осы жарысқа 5-ші жыл қатарынан қатысып отырмын. Бұл жарысы әрине бұл турнир басқасын облыс ішкі департамент Динамо қауымдастығының және Отан соғысының 70 жылдығына орай өткізіліп отыр. Енді осы бейбіт өмірде дәл осылай қызмет атқарып жүрміз. Осы Отан соғысында қаза тапқан ветерандардың арқасы. Чемпионаттың жеңімпаздарына сый-сияпат жасалып марапат көрсетілді. Бақтары мен баптары жарасқан полиция қызметкерлері енді сәуір айында өтетін республикалық додаға дайындалатын болады. Эльмира Рахмешова, Айболат Жағыппар, Александр Гравриев, ТДК 42 телеарнасы.